Сәлеметсіңдерме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы АқШ 1945-1960 жылдарда. Сабақтың мақсаты АқШ-тың географиялық орналасуымен таныстыру, екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі елдегі экономикалық саяси жағдайы туралы білім беру, және оларды сипаттауға үйрету, жаңа мәліметтермен таныстыру. Күтілетін нәтиже АқШ-тың әлеуметтік саяси жағдайын сипаттай алатын жан-жақты тұлға қалыптасады. Сабақ жоспары АқШ-тың соғыстан кейінгі дамуы, үкімет басына республикашылардың келуі. Бағалау критерийлері АқШ-тың екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі экономикалық және саяси жағдайын сипаттап береді. АқШ-тың дүниежүзілік жетекші державалық ролі немен бейнеленетінін біледі. АқШ-тың 50-60 жылдардағы ішкі саясатында болған оңшыл консервативтік көріністерді қандай фактілер дәлелдеп беретінін атайды. Эйзенхауэр әкімшілігінің саясаты туралы біледі. Америка Құрама Штаттары Солтүстік Америкадағы мемлекет. Аумағы 9,5 миллион километр квадратты құрайды. Халқы 321,2 миллион адам. 2017 жылғы мәлімет бойынша 3-ші орын. Астанасы Вашингтон қаласы. Үкімет түрі президенттік республика. Президенті Дональд Трамп. АқШ екінші дүниежүзілік соғыс жылдарында өзінің экономикалық саяси қуатын ұлғайтқан дүниежүзіндегі бірден-бір ел болды. Ол өзінің бұрынғы бүкіл тарихында мұндай қуаттылыққа еш уақытта да жетіп көрмеген. АқШ-тың дүниежүзілік капиталистік өндірістегі үлесі 1948 жылы 54,6% құрады. 1945 жылдың 12 сәуірінде американ президенті Франклин Рузвельт қаза болады. Гарри Трумен оған мұрагер ретінде билік басына келді. Гарри Трумэннің 1945 жылы жарияланған саяси бағыты әділетті деп аталды. 1944-46 жылдары жұмыс орындары көбейгені есебінен жұмысшы табының саны артып, кәсіподақ қозғалысы жанданды. Көп замай бұл қозғалысқа қатысушылардың саны 15 миллион адамға дейін көбейді. Осы себептен халықтың қалың топтарының мүдделерін көздейтін көптеген заң актілері қабылданды. Солдат билі деп аталатын ардагерлерге жасалатын жеңілдіктер туралы заңы, өкімет орындарының жұмыс орналастыру туралы заңы қабылданды. Пәтерақы төлеу бақылау туралы заң да қуатталды. Бұл заң пәтерақының қымбаттай беруін 1947 жылға дейін 14 айға тоқтатты. Дегенмен, Трумэннің әділетті бағытын бір топ заңдар жоққа шығарғандай болды. Олардың қатарында Тафт-Хартли заңын айрықша атап көрсеткен жөн. Авторлары сенатор Тафт пен өкілдер палатасының мүшесі Хартлидің есімімен аталған заң 1947 жылы қабылданды. Осы заң бойынша кәсіподақтардың саяси науқандарды қаржыландыруына, ынтымақтастық ереуілдерін және қарсылық жиындарын өткізуіне, коммунистердің кәсіподақтарда сайлап қойылатын қызметтерге орналасуына тыйым салынды. Заңға сәйкес кәсіподақтардың болатын ереуіл туралы қожайындар мен өкімет орындарына алдын ала хабарлап отыруы міндеттелді. Президент Трумэннің адалдықты тексеру туралы 1947 жылғы жарлығы да сол кездегі американ үкімет орындарының саясатта ұстанған әсіре консервативтік пиғылдарының көрінісі болды. Оңшыл күштерге ұнамаған адамдар осы жарлыққа байланысты мемлекеттік қызметтен қуыла бастады. Ол ең алдымен кеңес одағына татын немесе оған адал көзқарастағы адамдарға қатысты болды. АқШ-тың сол кездегі сыртқы саясатында кеңес одағымен қатынастарында екі үрдіс байқалды. Біріншісінің негізін Франклин Рузвельт қалап, бұл үрдіс екі елдің соғыстан кейінгі ынтымақтастығы мәселелеріне бағытталды. Оны марқұм президенттің шәкірттері Уоллес пен Гопкинс қорғады. Трумэн мен мемлекеттік хатшы Бирне 1945-46 жылдары КСРО-мен қатынастарда өзара тұрақтылықты ұстауға тырысты. Мұнысы КСРО-ға қатал бағыт ұстауды жақтаушы сенатор
Ванденбергтің өткір сынына шырады. Кеңес одағымен қарама-қайшылықта болуды жақтаушылар дәл осы Ванденберг пен оның пікірлестері еді. Трумен көнуге мәжбір болды. Құрама Штаттардың сыртқы саясатында екінші үрдіс ұзақ жылдарға бекіп алды. 1950 жылы Макрин Вудтың заңы қабылданды. Ол ресми түрде ішкі қауіпсіздік туралы заң деп аталды. Бұл заң бойынша үкімет сенімсіз деп санаған барлық ұйымдар әділет министрлігінде зиянкестік деп тіркеуде алынуға тиіс болды. Тіркеуден бас тартса, 5 жыл түрмеге қамалып, 10 000 доллар айыппұл төлейтін жаза берілетін. Жүздеген қоғамдық ұйымдар зиянкестік деп жарияланды. 1952 жылы Американ Конгресі ресми түрде иммиграция және азаматтық туралы заң деп аталған тағы да бір Макрон Уолтер заңын қабылданды. Бұл заңға сәйкес ақша азаматтары байырғы және байырғы емес америкалықтар деп бөлінді. Байырғы емес америкалықтарға қарсы әртүрлі кемсіту шаралары қолданылды. Ақштың байырғы емес азаматтары федералдық тергеу бюросында саусақтарының таңбасын қалдыруға тиіс болды. Жұмысқа алу кезінде байырғы америкалықтар көптеген артықшылықтарды пайдаланды. Ал жұмыстан ең алдымен байырғы емес америкалықтар шығарылып жатты. Бұл американ демократиясының сол жылдардағы дағдарысының өте бір айқын көрінісі еді. Ақштың демократияшыл жұртшылығы бұл заңды нәсілшілдік заң деп атап, қатты айыптады. Гарри Труменнің саясаты елді тығырыққа тіреді. Президент сайлауында 1952 жылы америкалықтар арасында өте танымал, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан генерал Дауид Эйзенхауэр бастаған республикашылар жеңді. Дауид Эйзенхауэр маңызды үш мәселеге – Кореядағы соғыс, нәсілді қайшылықтар және америкалық фермерлердің жағдайы мәселелеріне тап болды. Эйзенхауэр өзінің сайлау алдындағы платформасында ең алдымен қоғамда жаппай наразылық туғызып отырған Корей соғысын тоқтатуға уәде берді. Эйзенхауэр президент болғаннан кейін өз сөзінде тұрды. 1953 жылғы 12 шілдеде Кореяда уақытша бітім туралы келісім жасалды. Америкалық фермерлер едәуір қиын жағдайда отырған. Олар өндірген өнімдерін өткізуде қиыншылықтар көрді. Эйзенхауэрдің өкіметі икемді тепе-теңдік туралы заң қабылдап, осы мәселені шешуге күш салды. Оның мағынасы ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасын өкімет арқылы реттеу және табыс әкелмейтін шаруашылықтарда көмек көрсетуді тоқтату немесе оларды қысқартуға бағыттандырылды. Фермерлік өнімдердің артығын мемлекет сатып алып отырды. Жыртылған жерлерінің көлемін азайтып, алынатын өлімнің мөлшерін бұрынғыша сақтап, еңбек өнімділігін арттырып, топырақ өңдеуді жақсартқан фермерлерге Рузвельттің тұсындағыдай ақшалай көмек берілді. Эйзенхауэрдің бұл саясаты жер банкісінің бағдарламасы деп аталды. Алайда бұл шаралар ірі шаруашылықтардың өкілдеріне ғана тиімді еді. Өйткені солар ғана жаңа техниканы, тыңайтқыштарды пайдаланып, еңбек өнімділігін арттыра отырып, жеке жер телімдерін сол қалпында сақтай алатын. Орташа фермерлер, әсіресе ұсақ фермерлер олай істей алмады. Нәсілшілдік проблемасы бұдан да күшті шиеленіскен жағдайда еді. Афроамерикалықтардың қалаларға көшуіне байланысты, олардың өнеркәсіп саласындағы кемсітушіліктерге қарсы күресі басталды. Атқарылған жұмысы бірдей болса да, негрлер ақштың ақ өңді азаматтарына қарағанда айтарлықтай төмен жалақы алып жүрді. Мамандандырылған жұмысқа ең алдымен ақ нәсілді жұмысшыларды алып, өңі қара жұмысшыларды басқа қара жұмыстарға қабылдап отырды. Өңі қара балалар мен өңі ақ балаларды бөлек оқыту одан әрі жалғасты. Сондай-ақ транспортта бөліктеу қолданылды. Тек қана ақ нәсілділерге және тек қана қара нәсілділерге арналған автобустар болды. Жағдай аса күрделі сипат ала бастаған соң, Эйзенхауэрдің әкімшілігі афроамерикалық халықтың жағдайын ескеруді ұйғарды. 1954 жылы ақштың жоғарғы соты өңі қара және өңі ақ балаларды бөлек оқытуды жойды. 1955 жылы негр халқы
транспорттағы бөліктенуге қарсы көтерілді. Негрлар автобустарда өздерінің ақ нәсілділермен бірге орын алатындай болуын талап етті. 1956 жылы Ақштың жоғарғы соты автобустардағы бөліктену Ақштың конституциясын бұзады деп есептеп, қаулылар қабылдады. Алайда жоғарғы соттың қаулысына қарамастан, оңтүстік штаттардың өкіметтері оны орындаудан бас тартты. Эйзенхауэр бұл мәселені аяғына дейін шеше алмады. Сабақты қорытындылау тапсырмасы. Берілген жылдар мен оқиғаларды сәйкестендіріңіз. Өз жауабыңызды тексеріңіз. Мәтіндегі жасырын ұяшықтағы сөздерді табыңыз. Өзіңізді тексеріңіз. Бүгінгі сабаққа кері байланыс ретінде тазалық әдісін қолданыңыздар. Үйге тапсырма. Бірінші дәне екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Ақштың экономикалық саяси жағдайын салыстырып, вендиаграмма жасау. Сөз жұмбақ құрастыру, тест құрастыру. Осымен сабағымыз аяқталды.